Армысыздар, аймақтың бастарнасында қорытынды жаңалықтар. Студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса, сурда домада Айгүл Жұмаш қызы. Қымбатты көрермен, бүгін көретіндеріңіз. Карантин шаралары кезең-кезеңмен алынады. Бүгін үкімет отырысында премьер-министр босаңсыту жоспарын мемлекеттік комиссия қарауына жіберуді тапсырды. Туристер тартудағы басты талап – қауіпсіздік. Алагөл жағалауында қауіпті жарғабақтар келер жылы нығайтылады. Жұмыс болса, алименттен жалтармайтындар көп. Былтыр облыста 4000-ға таяу алимент өндірісі болса, бұйыл 10 есеге азайған. Елде енді карантин шаралары кезең-кезеңмен алынады. Бүгін үкімет отырысында премьер-министр босаңсыту жоспарын мемлекеттік комиссия қарауына жіберуді тапсырды. Асқар Мамин республикада індеттің таралу қарқыны соңғы күндері бәсеңдегенін атап өтті. Қабылданған кешенді шаралар нәтижесінде ауруханаларда емделіп шыққан науқастардың үлесі 73.6%-ға жеткен. Жедел жәрдем мен медициналық мекемелердің жүктемесі де азайған. Селекторлық жиында мұнымен қоса 7 айдағы әлеуметтік-экономикалық даму қорытындысы айтылды. Көрсеткіш бойынша 7 миллион шаршы метр тұрғын үй салыныпты. Әзірге қазақстандықтарға 61308 пәтер үлестірілсе, жыл соңына дейін нұрлы жер бағдарламасымен 15 миллион шаршы метр тұрғын үй салынады. Ал өнеркәсіпте өндіріс көлемі 1.3%-ға өскен. Оң динамика тау-кен машина жасау саласында сақталған. Жалпы алғашқы жарты жылдықта елде әлеуметтік экономикалық өсім тұрақты. Десе де өңірдеде дағдарысқа қарсы штаб жұмысын жандандыру қажет. Үкімет басшысы облыс әкімдерімен министрлер кабинетіне осыны тапсырды. Мемлекеттік бағдарламалар аясында шаралардың тиімді іске асырылуын қамтамасыз ету қажеттігін айтты. Жалпы өңірлер белсенді жұмыс істеу керек, және экономика өсімін қалпына келтіру жөніндегі барлық қабылданған шаралардың оның ішінде мемлекеттік бағдарламалардың шеңберінде тиімді іске асырылуын қамтамасыз ету қажет. Өңірлік дағдарысқа қарсы штабтарын жұмысын жандандырды, және жергілікті жерлерді кәсіпкерлер көтерген мәселелерін жедел қарап, тиісті шешімдер қабылдау тапсырамын. Жиында облыс әкімі де баяндама жасады. Амандық Баталов соңғы 7 айдың қорытындысы бойынша түрлі салада өңірдің даму көрсеткіштерін баяндады. Ауыл шаруашылығында өсім 2.4%, ет пен сүт өндірісі артты. Бүгінге дейін аймаққа 292.5 миллиард теңгенің инвестициясы тартылды. Әлеуметтік маңызы бар тауарларға баға тұрақтылығы үшін жергілікті бюджеттен 2 миллиард теңге бөлінді. Жұмыспен қамтудың жол картасы нәтижесінде 13142 жаңа жұмыс орны құрылды. Жоспардағы 977 жобаның 216-сы аяқталып отыр. Облыс бойынша қаңтар-шілде айларында экономиканың негізгі салаларында өсім қамтамасыз етілді. Жалпы облыс бойынша 38.7 мың жұмыс орны құралды. Карантин кезінде босаған азаматтарды жұмысқа орналастыруға 22.8 жаңа жұмыс орны құрумен 109.2 миллиард теңге 977 жоба іске асырылды. Мемлекеттік бюджеттің кірістері бойынша жоспар 101.7%-ға орындалды, 291.4 миллиард теңге түсті. Байсерке агроның бүгінде беделі биек, сапалы тұқым, қуатты биотың айтқыштар өндіруде кешен мамандары республикада алдыңғы орында. Отандық өнімнің дамуына орасан үлес қосып отыр. Ісі үлгі шаруашылыққа Қазақстан Республикасы ауыл шаруашылығы министрінің бірінші орынбасары арнайы келді. Кешен жұмысын көріп шаруашылық ғалымдарымен жүздесті. Байзерке агро ғылымға жүгінген көп салалы шаруашылық. Оңтүстік аймақтағы 4-1-дей институт ғалымдары бірлесе іс атқарады. Ең жаңада ең жоғары технологияның бәрі осында. Жеткен жетістікте ауыз толтырып айтарлықтай. Соның бірі дәнді дақыл сұрпа. Сапалы тұқымды агрокешен ғалымдары лабораторияда әзірлеген. Оған батыс елдерінің өзі таңғалып отыр. 200 килограмм себеді 1 гектарға. А біз 12 килограммдан 40 килограммға шейін себеміз. Өйткені бізді құмдар таза, олар алдын алады, біз тазалаймыз. Вирусный, бактериальный, неше түрлі саңырау құлақтарының, ауруларының бәрін, соның бәрін қарап, зерттеп, анықтап, соның кейін диагноз қойып, содан осыны емделгеннен кейін ол енді 40% ол көтереді, мысалы, өнімді.
Осыған дейін дихандар бидайдан 25, сұлыдан 20 сентинерден орташа өнім алып келген. Сапалы тұқым құнарлы тыңайтқыш жоғары технология нәтижесінде байсерке агралықтар бұл көрсеткішті бүгінде 60-65 сентинерге жеткізіп отыр. Тіпті жүгерінің өзі әр гектарына жайшылықтағы 80-нен 200 сентинерге дейін көтерілген. Майбұршақта рекордтық деңгейге жетті. Бір айта кетері, мұнда тек биотыңайтқыштар ғана қолданылады, химиялық емес. Мұның бәрі ғылыммен қабысқан жаңаша зерттеудің жемісі, дейді ғалымдар. Сондықтан бұл жетістіктерді өзге облыстарда да пайдаға асыруды ұсынды. Бізде мына экстрасол деген препараттар бар. Ол біз мына листовая подкормка дейді. Тек қана мына жапыраққа обработка етеміз, ол жапырақтан өзі тамырына шейін барады. Соны ағаш болсын, өсімдік болсын, дақыл болсын, қандай біздің мына тәсілдермен жұмыс істесе, осына орталық құрса әрбір облыста. Біз осыны тез бір 7-8 жылда біз деген бізден бай адам болмайды. Мысалы Қазақстанда. Бізде мүмкіншілік өте көп. Вице-министр мен Жамбыл және Түркістан облыс әкімдерінің орынбасарлары да ере келіпті. Оларда байсерке агро жеткен бұл жетістіктерді аса жоғары бағалады. Сөйтіп салада алда жетісу жерімен өзара тәжірибе алмасуға зор ынта танытып отыр. Мынау шаруашылық қазіргі күні көптеген жаңағы ғылыми жаңалықтарға және одан кейін технологиялық өзгерістерге себеп болған шаруашылық. Мына жерде енді бүкіл республикамен салыстыруға болмайды деп айтуға болады. Өйткені жаңағы ең біріншіден жаңағы мынау өндіріс пен ғылым ұштасқан кезді. Осы ғой бізге қазір керек, ең көп керегі осы. Сапар соңында вице-министр карантин талаптарын сақтай отыра институт ғалымдарымен кездесті. Олардың ауыл шаруашылық әлеуетін арттыруда аянбай тер төгіп, әлемдік рекордтарға жеткенін жоғары бағалады. Жетісулықтардың жеткен бұл жетістіктерін енді өзге өңірлерге тарату туралы өзі тараптан министрге ұсыныс айтатынын жеткізді. Жалпы енді бүгінгі көргеніміз, көңіліміз толық, шынында да жұмыстар жасалыпты. Кейбіреу айтады, ой, ол жай бір динамикада деген. Мен бүкіл динамика емес, бүгін принципиально бүкіл полеларды аралап шықтым. Өзім көзіммен көріп, түсіп, ұстап, қолыммен шұпайт етіп, не болып жатыр? Шынында нәтиже жақсы, керемет жүріп жатыр. Сондықтан бұл ученыйлардың істеген жұмысын әрмен қарай республика бойынша жалғастыру керек. Бұны мен тоқтамау керек, бұл жетістікті көрсету керек барлығына. Сондықтан жақсы жетістік, бұл целый кластер деп айтуға болады. Даланың дәні халықтың наны. Бүгінде ел көлемінде егін орағы басталды. Әзірге жалпы алқаптың 6%-дан астамы орылып, 1,800,000 тоннадан аса астық аман есен қамбаға құйылғанын жеткізді вице-министр. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Халықты жұмыспен қамту және әлеуметтік нысандар салу бұл жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасының негізгі міндеттері. Биыл мемлекеттің бұл бағдарламасы Жамбыл ауданында толық жүзеге асырылуда. Жұмыссыз жүрген жергілікті тұрғындар 50-ден аса ірі жобаны іске асыруға тартылды. Сұраншы Батыр ауылында мәдениет үйі болмаған, ересектер жиын қылатын жастар бас қосатын жерде жоқ еді. Тек биыл ғана тұрғындар көптен күткен нысанды салу қолға алынды. Жұмыспен қамтудың жол картасы 20-20 бағдарламасымен қаражат бөлінді. Жоба жергілікті 50 азаматтың тұрақты жұмысқа тұруына мүмкіндік берді. Бірі Нұрбек Жасыбаев. Жұмыспен қамту орталығының жол картасы бойынша мәдениет үйін жөндеу жұмыстарына жұмысқа орналастым. Жұмыспен қамту жол картасы интернет желісінен естіп, жұмыспен қамту орталығына бардым. Сонда орналасып, сонда жұмыс құжаттарымды реттеп, осында жолдама берді. 15 мамырдан бастап осында мен жұмыс қамту орталығына рахмет жұмыс тауып берді. Мемлекеттік бағдарлама мүмкіндігін тек құрылыс компаниялары ғана емес, ауданның шаруа қожалықтары да көріп отыр. Қатарында кәсіпкер Бақыт Жақыпбеков та бар. Серікбай шаруа қожалығының жетекшісі. Айтуынша, қол астында істейтін 9 жұмысшының жалақысының 35%-ын аудандық жұмыспен қамту орталығы төлеп отыр. Сондай-ақ, осы орталық арқылы Бақыт Жақыпбеков төмен пайызбен 6 миллион теңге несие алды. Мұның бәрі де қыс мезгіліне шөп дайындауға үлкен септігін тигізді, дейді кәсіпкер. Банктер біздің кепілдікті алмайды да ғой, басқа жаңағы ауыл шаруашылық қолдау қоры болмаса, басқа банктер біздің қашарымызды, чабанский үйімізді не қылсын,
олар алмайды. Осы әлеуметтік көмектің арқасында сол кісілердің берген жаңа жолда бар арқасында алып жатырмыз ғой. Сол ауылға көмек 6% бен төменгі пайызбен. Сонда қазір Жамбыл ауданында еңбек бағдарламасы мен ауқымды жұмыстар атқарылуда. Тұрғындардың өзекті мәселелеріне тек сөзбен емес, іс жүзінде көңіл бөлініп, олардың әлеуметтік жағдайлары шешілуде дейді аудандық еңбекпен қамту орталығының өкілдері. Жыл басынан 2394 азамат жұмыспен қамтылды. Яғни оның ішінде қысқа мерзімді қайта даярлау курстарына 120 азаматты бес мамандық бойынша неге жолданды, оқуға жолданған. Қоғамдық жұмысқа біздің Жамбыл ауданына 763 азаматқа төтенше жағдайға байланысты 4 айлық 85 мыңнан айлық төленіп бүгінгі күнге толықта игерілді. Жасыратыны жоқ, үкімет жәрдемі көпке көмек болып тұр. Мемлекеттік бағдарламалардың арқасында ауданда көп жыл кідірген әлеуметтік мәселелер шешімін тауып жатыр. Роза Дүсебаева, Ерлан Азанбай, Жетісу телеарнасы. Туристер қауіпсіздігі үшін Алакөл жағалауындағы опырылып кету қаупі бар жарғабақтар келер жылы нығайтылады. Жобаның нобайы бекітілген. Бюджеттен 6 миллиардқа жуық қаржы бөлінді. Құрылыс жұмыстары осы күзде басталады. Алакөл туризмі түлеген мекен. Күн санап жағалауына 3000-ға тарта турист демалуға келеді. Әсіресе Көктұма, Ақши жағалауларына келушілер саны көп. Дәл осы аумақтарда 250 демалыс орны орналасқан. Әр туристтің қауіпсіздігі де басты бақылауда. Сондықтан төтеншеліктер жардың құлау қаупі бар жерлерге арнайы жолақтар, тақтайшылар орнатқан. Өйткені 7,5-8 метрге дейін жететін жағалауларды толқын соғып, жарғабақтардың опырылып түсуін алдын ала болжау қиын. Алакөл ауданының әкімдігімен төтеншелер бөлімімен бірлесіп отырып, суға түсуге қауіпті орындарға тексеру жұмыстары жүргізіліп, қауіпсіздік белгілері орнатылды. Соған қарамастан демалушылардың сол жерлерде суға шомылу салдарынан және балаларын қараусыз қалдыруынан оқыс оқиғалар орын алып жатады. Алакөлдің Көктұма жағалауы 8 шақырымды құрайды. Оның 2,5 қауіпті аймақ болып саналады. Мұндай жерлерге арнайы шектеу белгілері қойылған. Мамандар тұрғындардың ескертпелерге көбіне құлақ аспайтынын айтады. Оның соңы қайғылы жағдайға әкеп соқтыруы мүмкін. Дәл сондай жағдай осы жерде 31 шілде күні болған. Демалушы жар құлап үйіндінің астында қалған. Өкінішке қарай демалушы оқиға орнында мерт болды. Турист небәрі 16 жаста болған. Төтеншеліктер жардың қаупі бар аймақтағы бұл жалғыз қаза екенін айтады. Алдын алу мақсатында халықпен түрлі түсіндірме шаралары жүргізіліп те жатыр. Жалпы жыл басынан суға түсуге тыйым салынған жерде шомылып екі адам көз жұмған. Ал құтқарылғандар саны 18. Зардап шеккендер арасында кішкентай балалар да бар екен. Бұл тұрғыда Алакөл аумағында 13 маманнан құралған құтқару жасағы жұмыс істеуде. Құлау қаупі бар жағалаулар мәселесі келер жылдың қарашасында түбегейлі шешілмек. Құрылыс жұмыстары осы қазан айында басталады. Алакөлдің Ақши жағалауында 10, ал Көктұма аумағында 3 шақырым жар нығайтылады. Ол үшін бюджеттен 5 миллиард 841 миллион теңге қаржы қарастырылған. Жылдан жылға шайыла береді ғой. Сондықтан біз өзіміздің мәліметтерді оларға жібердік. Олар сол да мәліметке қарап, оны қайтадан процесті түзеу керек қой. Қазіргі таңда біз жұмысты бастау үшін өзіміздің базамызды орналастырып жатырмыз. Үш этаптан тұрады. Бірінші этап ол жағалаудағы жарды құлату. Оны бірде бір жарым откосқа келтіріп, және одан кейін кететін екінші этап жағалауды таспен толтырамыз. Жағалаудан 13 метр арақашықтықта болады. Адам жүретін жол болады, және велосипедная дорожка дейді ғой, сондай болады. Алакөлге жыл сайын миллиондаған турист келеді. Биыл пандемияға байланысты олардың саны жылдағыдан төмен. Шомылу маусымы басталғалы су айдыны 623 мыңнан аса туристі қабылдаған. Амина Құдайберген, Ержан Дүйсен, Жетісу арнасы, Алакөл ауданынан. Хабарымызды жалғастырамыз. Облыста алиментті уақытылы төлеушілер қатары көбейді. Мәселен, былтыр 3986 проблемалық алимент өндірісті тіркелсе, биыл бұл көрсеткіш 10 есеге азайған. Өңірдің жеке сот орындаушылары алимент өндірісінің уақытылы төленуі ана мен бала құқығының қорғалуына септігін тигізеді дейді.
Алматы облысында жыл басынан бері проблемалық алимент өндірістері едәуір азайған. Бұл мәселе борышкерлерді жұмысқа орналастыру арқылы оң шешімін тауып отыр дейді мамандар. Мәселен, қазіргі таңда 700-ден аса жұмыссыз борышкер тіркелген. Оның 50-ден астамы жұмыспен қамтудың жол картасы бойынша жұмысқа орналастырылған. Бірақ жұмысқа орналасудан бас тартып жатқандар да аз емес. Ал өңірдің жеке сот орындаушылары мен әділет департаменті ондайларды әкімшілік немесе қылмыстық жауапкершілікке тартуға құқылы. Алимент төлеуден жалтарып жүрген жағдайда сот орындаушы оған қатысты мәжбүрлеу іс-шараларын қолданады. Яғни ол барлық мүліктеріне тыйым салу, есеп шоттарын бұғаттау, Қазақстан Республикасының шекарасынан тыс шығуға бұғаттарын қояды. Сонымен қатар сот шешімін орындамаған жағдайда қылмыстық жауапкершілік те көзделген. Ол бойынша сот орындаушы ішкі істер органдарына тиісті ұсыныс жолдап, борышкерді қылмыстық жауапкершілікке тарту мәселесін қарастырады. Борышкерден алиментті өндіріп алу үшін алдымен жергілікті жеке сот орындаушы көмегіне жүгіну қажет. Ал олар тез арада арыз бойынша шара қабылдайды. Мәселен, жеке сот орындаушы Асхат Балтабаевқа осыдан бірнеше ай бұрын жалғыз басты әйел хабарласқан. Жұбайы жылдар бойы алимент төлемей қашып жүрген көрінеді. Берешегі 1 миллион теңгеден асыпты. Осылайша жеке сот орындаушы бірден алимент өндіру ісіне кіріскен. Мама обратилась, гражданка. Ирина Владимировна Дяченко, Салаев Таниардан алимент өндіріп алу ісі бойынша бізбен байланысқа шықты. Борышкер бірнеше жыл бойы баласына алимент төлемей келген. Сот шешімімен борышкер 139-шы бап бойынша қылмыстық жауапкершілікке тартылу керек болатын. Алайда арызданушы Ирина Дяченко жұбайының қылмыстық жауапкершілікке тартылмағанын қалады. Сол себепті борышкер қарызды толық төлеген туралы хат жазып, арызын қайтып алды. Облыста жыл басынан бері алимент төлеуден жалтарып жүрген 143 борышкер әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің 669-шы бабы бойынша жауапқа тартылған. Онан бөлек тағы 6 борышкер бір жылға дейін бас бостандығынан айырылыпты. Жалпы өңірде қазір облыстың жеке сот орындаушылары 22 мыңнан аса адамның алимент өндіру ісін жүргізіп жатыр. Олардың 410-ы проблемалық. Берешек құны 290 миллион теңге. Рахат Рахымжанов, Абылай Құттықбай, Жетісу арнасы. Талдықорғандағы Қаратал шағын ауданының тұрғындары мен кәсіпкерлер арасында шу шықты. Оған себеп ойын алаңының орнына дүкен мен дәріхана құрылысы басталып кеткен. Тұрғындар балалары ойнап жүрген алаңды құрылысшылар рұқсатсыз бір сәтте бұзып алып тастағанына наразы. Ашуға булыққандар жауаптылардан бұл мәселені түбегейлі шешіп беруді талап етуде. Құрылыстың заңды я заңды еместігі анықталса дейді. Учаскенің қазіргі қожайыны Еркебұлан Амангелді жер ресми рәсімделген түсіндіріп әлек. Алайда жергілікті тұрғындар бұған дейін ешкім аумақты сатып алу алмау жайын оларға ескертпегенін айтады. 20 жылы 5 тамызда мына дүкен сатып алдым жерін. Құрылыс басталуға менде түгел рұқсат қағаздары бар. Арттурадан бар. Технадзорский проект бар. Ешқандай заң қайшылығы жоқ. Верните площадку детскую, чтобы наши дети играли. Балалар алаңын қайтаруды талап етеміз. Бізбен ешкім ештеңені ақылдаспад. Кеше құрылысшылар үндеме келіп әткеншек орындық кермелерді қазып алып тастады. Бұл біздің жекеменшік жеріміз деді. Ал бізден оны ешкім сұраған жоқ. Онда оны қалай сатып алды, біз білмейміз. Жаханнан бірер ақпарат. Әлемде 20 миллион 300 мың адам коронавирус инфекциясын жұқтырды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 739 мың адам көз жұмған. Дәрігерлер 13 миллион 200 мың науқасты айықтырып қатарға қосыпты. Әлем жаңалықтары келесі топтамада. Париждіктерге көшеде маска тағу міндеттелді. Ережеге жасы 11-ден асқан тұрғындар мен қала қонақтары бағынуы тиіс. Құлақ аспағандар 135 евро көлемінде айыппұл төлейді. Негізі Францияда маска тағу тәртібі шілденің 20-сында енгізілген. Бірақ бұл жабық қоғамдық орындарға ғана қатысты болатын. Соңғы уақытта Парижде эпидемиологиялық ахуал нашарлап кеткен. Осыған байланысты мамандар масканы көшеде де шешпеген дұрыс деген ұйғарымға келді. Беларусь елінде халық қайта ереуілге шықты. Наразылық шеруін тоқтатуға арнайы жасақ тобы келді. Кейін дәл сол жерде демонстранттар мен тәртіп сақшылары арасында қақтығыс болды. Олар наразы жұртты тарату үшін резеңке оқ атып, құлақ тұндыратын граната қолданған. Тергеу комитетінің хабарлауынша, қазір жаппай тәртіпсіздік бойынша 21 қылмыстық іс қозғалды. Минскте тәртіпсіздік кезінде бір адам қаза тапты. Өткен түнгі 2-де қаладағы жағдай тұрақталды. Қазір көшелер тым-тырыс. Әзірге шеруден зардап шеккендер мен қамауға алынғандардың нақты саны белгісіз.
Үндістанда ер мен әйел арасындағы теңдік үшін алғашқы қадам жасалды. Яғни әйел сұлбасы салынған бағдаршамдар пайда болды. Алайда әзірге олар Мумбайдың 100 көшесіне ғана орнатылған. Ал ай соңына дейін бұл бастаманы Үндістанның өзге де ірі қалалары қолға алмақ. Айта кетейік, әйел сұлбасы көрінетін бағдаршамдар алғаш 1996 жылы Германияда пайда болды. Кейін бұл бүкіл әлемге тарап, енді міне Үндістанға да жетті. Грекияның Эвея аралында дауыл мен су тасқынынан 7 адам мерт болды. Олардың арасында 2 егде жастағы адам мен 8 айлық нәресте де бар. Тағы бір адам іс-түссіз жоғалған. Табиғаттың тосын мінезінен ондаған тұрғын өз үйлері мен көліктерінде қамалып қалған. Мамандар аймақтағы су деңгейі 30 сантиметрге дейін көтерілгенін айтады. Ондаған баспана, мейрамханалар мен өзге де ғимараттар су астында қалды. Аймақта найзағай түсуі салдарынан бірнеше ғимаратта өрт шықты. Тілсіз жауда ұзықтау үшін 50-ден астам өрт сөндіруші жұмылдырылды. Жергілікті билік тұрғындарды сақ болып, сыртқа шықпауға шақырады. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Соңғы ақпарат, карантин талаптарын бұзғандар жауапкершілікке тартылды. Қапшағай қаласының 7 кәсіпкері мен 9 тұрғынына айыппұл салынды. Мамандардың ақпарынша, талапты бұзған бұл азаматтардың берешек сомасы 5 миллион 200 мың теңге. Қалалық СЭС мамандары тәртіпті бұзғандардың дені туристер мен демалыс орындарының басшылары және дүкен иелері дейді. Жалпы аймақта мониторингтік топтың тексеріс жұмыстары карантин режимі аяқталғанша жалғасады. Қапшағай қаласы бойынша мониторинг топпен кезекті тексеру жұмыстары жүргізілді. Бүгін 10 объектіні қарап, түсініктеме жұмыстарын жүргізілді. Жалпы Қапшағай қаласында бүгінгі дейін 500-ге жуық объектілер қаралып, тексеру жұмыстары жүргізіліп, айыппұлдар салынды. Қымбатты көрермен, бүгінгі ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет. Келесі эфирде амандықта жүздескенше.